Бізде қазіргі таңда мынау Қызылорда қаламызда заманауи сай жаңадан бой көтеріп жатқан жеті қабатты 84 пәтерлі бір тұрғын үйдің құрылысымен танысып отырсыздар өздеріңіз. Бізде жалпы биылға жоспарланып отырғаны алты жеті қабатты тұрғын үй, барлығының 504 пәтер болады общий жалпы саны ипотекалық тұрғын үйлеріміздің. Жалпы ауданы 37 мың шаршы метрді құрайды. Осы аумақ басшысының қолдауымен биылға жұмыс жоспарымызды бастап жатырмыз. Келесі жылға аяқтауға жоспарлап отырмыз осы үйлердің құрылысын. Қалған бес үйдің қазір мемлекеттік сатып алу болып жатыр. Алдымыздағы осы он шақты күннің ішінде, сәуір айының басында жеңімпаз деген мекеме анықталғаннан кейін барып тиісті жұмыстар атқарылатын болады. Осы жеті қабатты тұрғын үйлерді жалғастыруға қосымша қазір 10 үйді не құрылысын бастауға қазіргі жоба смета құжаттама әзірлеуге тиісті жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бұл үйлердің айырмашылығы, ең біріншіден, мына жеті қабатты тұрғын үй болады. Бұлар өздері лифтімен қамтамасыз етілген болады.